Жаркент аймағы бірнеше ғасырлық алып ағаштарымен ерекше. 700 жылдық қарағаш қаладан 30 шақырым жерде орналасса, Абат ауылында 3 алып ағаш өсіп тұр. Олар жайлы түрлі аңыз әңгімелер жетерлік. Екі қарағаш пен бір терек белгісіз тылсым қасиетке ие деген әңгімелер де бар. Ал енді осы жерден бір жігіт семьяның адамы келіп, ағашты жығылып, онда көп болатын ағаш деген жығылып жатқан. Содан бұтап отынға алыпты. Сол кемтар болып қалды. Сонан кейін тіпті халық іш жерді көңілін тыйды. Ешкім алмайтын болды. 6-7 адамның құлашы әзер жететін ағаштар, жолаушылар тоқтап, аптап ыстықта саялайтын орын. Жанында таптаза бұлақ ағып жатыр. Этнограф ғалым Шоқан Уәлиханов Қашқарға сапары барысында осы жерге аялдаған деседі. Өйткені ол кісіге бұл ағаш тіпті жақын. Неге ол кісі жаңа Қазақстан жеріндегі байлықтарды қандай неге пайдалы, қандай не бар, халыққа пайдасы бар жерлердің бәрін зерттеп картаға түсірді ғой. Сонда сол кісі осы ағашты да картаға түсірді деген, осы келі ағашты да картаға түсірді деген сөз бар. Ал мына бір қарағаш Садыр ауылындағы Мұхитжан Ахметовтың ауласында өсіп тұр. Ата бабалары осы жерде қоныс еткен азамат алып ағаштың тарихының тым тереңде екенін айтады. Әкесі мен атасының айтуынша, саясының өзі адамға ерекше күш беретін көрінеді. Қанша ұрпақ өсіп, міне, жетіліп, ендігі міне жалғастырып отырған менің кейінгі міне балаларым, біз әлі ешқайда да неғамыз жоқ, осы жерде тұрғылықты болып келе жатқан жылымыз бар. Өзімнің мысалы бұл почти 60-тан астым, менің әкем 90. А менің әкемнің айтысы бойынша ол өзі де кішкентай кезінде бұл ағаш осы күнде болған деп есептейді. Екі мәрте социалистік еңбек ері Николай Головацкий, тағы басқа есімі елге белгілі тұлғалар кезінде осында жиі келіп демалып қайтады екен. Тағы бір ерекшелігі ағаштың бұтақтары бірнеше рет өздігінен сынып түссе де айналасына ешқандай зақым келтірмеген. Зер салып қарасаңыз, осы үш ауылдағы алып ағаштардың орналасуының географиялық байланысы бар секілді. Ежелгі Жібек жолының бойында өскен қарағаштар жолаушылар аялдайтын кездесу орындары болған деген болжам бар. Өйткені атпен жүрген адамға әрбір ағаштың арасы бір күндік жол екен. Басқыншы ауылдық округіндегі мына бұлақ тау басынан басталады. Сай саланы кезіп, ауылдың үстінен өтетін бастаудың суы шипалы деседі. Бізде дәмін татып көруді жөн санадық. Мұздай судың шын мәнінде дәмі ерекше. Бала кезімізден бастап осы бастауды білеміз, әкешеміз, апа аталарымыз айтып, жаңағы осы жерге әкеліп, бастаудың жаңағы ем суын ішіп бізді өсірген. Қыста қатпайды 4 мезгілде біз келіп іше береміз бұл жерден. Бұл бұрынғы заманнан келе жатқан ата бабамыздың, яғни бір өрмекке деген ата болған екен, сол кісінің емші кісінің бұлағы дейді. Бұл жерден емдік қасиеттері өте жақсы, асқазанға, ішек құрылыстар ауырған адамдарға өте пайдалы. Енді арбер өткен сайын осы судан дәм татып өтпесек өзіміз біртүрлі болып қаламыз. Ішкі құрылысқа өте пайдалы деп саналған суды Панфилов ауданындағы шипажайларда емдік шараларға қолданады екен. Аймақта туристер тартуға лайықты осындай нысандар жеткілікті.